қайырлы күн достар, бүгін біз сіздермен бірге хет патшалығын қарастыратын боламыз. Және де бұл жерге Палестина. Қайырлы күн достар, бүгін біз сіздермен хет патшалығы туралы және де Финикия, Палестина мемлекеттерін қарастыратын боламыз. Қазіргі Түркия жерінде ерте замандарда хет мемлекеті өмір сүрген болатын, және де ол қазіргі Турцияның жеріндегі жерлерде хет мемлекеті өмір сүрген. Оны Кіші Азия деп аталатын, бұл аймақ таулы үстірттер мен далалы өлке болып табылады, және де егістікке қолайсыз болып табылады. Бұл жерлерді көбінесе мал шаруашылығымен айналысқан. Тау қойнауларында күміс, мыс, темір өте көп табылған болатын, сол себепті бұл жерлерді күміс таулар деп атап кеткен. Осы хет патшалығында Ниса қаласы өте мықты қалалардың бірі болып табылады, және де сол жерден шыққан адамдар көбінесе хет мемлекетінің билеушілері болып отырған болатын. Табарын атты билеуші кезінде Кіші Азияның көптеген жерін бағындырды. Біздің заманымыздан бұрын 2-ші мыңжылдықта хет мемлекеті күшейе түсті. Мемлекеттің астанасы Хатуса қаласы болды. Біздің заманымыздан бұрын 1595 жылы хет мемлекеті Вавилонды талқандайды, сөйтіп хеттер Сирияны басып алып Мысырға қарсы шыққан болатын. Және де бұл оның Кіші Азиядағы мықты мемлекетке айналған кезі болып табылады. Адамзат тарихында бірінші рет бейбіт келісім шарты жасалынған болатын, ол біздің заманымыздан бұрын 1280 жылы Мысыр мен хет мемлекеттер арасында жасалды. Ол шарт бойынша Сирия жері екіге бөлінді, солтүстігі хет мемлекетіне, ал оңтүстігі Мысыр мемлекетіне қарады. Финикия мен Палестина жерлері жерорта теңізінің шығыс жағалауын алып жатыр. Финикия жерлері теңіз жағалауының солтүстік бөлігін қамтиды. Палестина одан оңтүстікке қарай созылған аймағын қамтиды. Екеуі де таулы өлке. Палестинаның оңтүстігіне қарай кесіп өтетін Йордан өзені Өлі теңізге құятын. Өлі теңіз дейтін себебі бұл өте тұзды көл еді. Сондықтан онда тірі жәндіктер болмады. Егер де сол жаққа келіп түскен балықтар өліп қалатын болған болатын, сол себепті оны Өлі теңіз деп атап кеткен. Палестинаның таулы үстірті аудандары мал бағуға ыңғайлы болды. Жалпы Палестина жерінің табиғаты өте кедей еді. Металл кендері болмады, кішірек ағаштар мен бұталар ғана өсті. Финикия атауы египеттіктердің финуху кеме жасаушы деген сөзінен пайда болған болатын. Египеттер бұл атауды бекер қоймаған еді. Ежелгі дүниедегі ең мықты кеме жасаушылар да, теңізде жүзушілер де осы финикиялықтар болған болатын. Сол себепті оны Финикия деп атап кеткен. Ертерек өрлеп көркейгендері елдің солтүстігіндегі Угарит пен оңтүстігіндегі Бейбіл қала мемлекеттері болып табылады. Біздің заманымыздан бұрын 2-ші мыңжылдықтың соңында Тир қаласы мемлекеті күшейді. Тирдің оңтүстігінде филистимдіктер деп аталған халық өмір сүрді. Оларды египеттіктер филистим деп те атаған. Сол халықтың атынан Палестина деген жердің атауы пайда болған. Палестинаның ежелгі тұрғындарының бірі Хананейм деп аталған. Олар қалалар салып, көрші елдермен сауда жасасып тұрды. Хананейліктердің жерін Египет жаулап алды. Кейінірек Палестинаға көшпелі мал бағушы еврей тайпалары келе бастаған болатын. Дауд патшаның кезінде Израиль иудейлік мемлекет құрған болатын. Және де ол екі тайпаның бірігуінен кейін Иерусалим қаласы Израиль иудейлік мемлекеттің астанасы болып
орталығы болып саналған болатын. Және де осы Дәуіт патшадан кейін Соломон патша билік құрған болатын. Және де осы күшейген шақтары Израиль иудейлік мемлекеттің кезі, ол Дәуіт пен Соломон патшаның тұсында осы мемлекеттер күшейген мемлекетке айналған болатын. Кейіннен Соломон қайтыс болғаннан кейін Израиль мен иудейлік мемлекеті өмір сүруін тоқтатқан болатын. Оның жарты жерін Вавилон, Ассирия, Египет басып алған болатын. Егер сіздерге осы ақпарат пайдалы болса, менің каналыма тіркеліп лайк басып, алдағы уақытта қандай тақырыпты қарастырған қалайтындарыңызды жазып кетсеңіздер болады, немесе менің жеке курсыма жазылсаңыздар болады. Рахмет, сау болыңыздар.